Ассаламу алейкум, бізді экран алдында тамашалап отырған көрсетуіміздің қадірлі ықыласпенттері. Мінекей ана диярымызда және бір жаңа күн басланды. Атқан таң басланған күн, сіз һәм бізге әуметлі һәм сәтлі келсін деген жақсы тілекпенен бүгінгі күн үшін тайырланған Ассаламу алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің бүгінгі санын нәзіріңізге ұсынамыз. Мархамат көрсетуімізді тамаша етің, кеулі демалың. Біз бүгін көрсетуімізге Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлықтың иесі Фазу Шержанованы мұрат еткенбіз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Фазу, біз білеміз, бүгінгі күнде Зүлфияшы қыздар әр тарауда белсенді. Сол қатары сізде білімдендіру тарауында өз іскерлігіңізді алып барып жатырсыз. Бүгінгі күнде қандай түрлі пен бәндісіз? Енді қазіргі уақытта мен жоғары оқу орнында өзбек тілі һәм де өзбек тілін тарауда қолдану пәнінен мұғалім сыпатында жұмыс алып барып жатырмын һәм де бұнымен шекленіп қалмастан өз үстімде ілми жұмыс бойынша да жұмыс алып барып жатырмын. 2018 жылы Қарақалпақ драматургиясында трагедия жанрының пайда болуы һәм де оның рауждану эволюциясы атамасында ілми тема бекітілді. Осы тема тикарында ілми басшым профессор Қуанышбайға Оразымбетовпен біргелікте осы тема үстінде қазіргі уақытта ілми ізденістер алып барып жатырмын. Бұл жұмысымның актуалдығы сонда, онда қазіргі уақытта Қарақалпақ драматургиясындағы барлық жанрлар дерлік қазіргі уақытта ізетленіп жатырыпты. Мәселен, драма тарауы, комедия тарауы бойынша жұмыстар алып барылып жатыр. Ал трагедия жанрында бұл тың тема болып есепланады. Яғни бұл жанрда ешқандай осы уақытқа шекем өз алдына арнаулы түрде ілми жұмыстар алып барылмаған. Хәттегі зерттеп көргенімде өзбек әдебиетінде да бұл бойынша ілми жұмыстар алып барылмаған екен. Тек қана бір ғана монография ілми жұмыс жарияланған, бірақ арнаулы түрде бұл бағдарда диссертация жақланбаған. Бұнда осы Қарақалпақ драматургының бірінші дарғалары есапланған Сейфуат Мажитовтың Ерназар Алакөз трагедиясы, сондай ақ драматург Пірлепестіргеновтың Бегіжап трагедиясы, әмде Айладыр Уталиевтің трагедиясы бар Ерназар Алакөз, сондай ақ драматург әмде жазушы Кеңесбай Рахпановтың Жаралы жүректер, Өлім жазасы атлы трагедиялары мен ілми жұмысымның тикарғы объекті болып есапланды. Әмде осы шығармаларды әр тарапылеме анализдеп, зерттеу жұмыстар алып барып жатырмыз. Соныменен бірге бұл жұмысларды дүние әдебиеті һәм де түркі халықтар әдебиетінде әр тарапылеме бір-біріне көріп шығып, салыстырмалы түрде алып барып жатырмыз. Демек, Фазу, қол ұрылмаған темалар үстінде жұмыс алып барып жатырсыз. Бұл әлбетте сіз үшін де үлкен бір жаңалық деп айтсақ болады. Ауа және бұл жұмысымның және бір өзінің ахметі сонда. Бұнда, мәселен, басқа жанр қаһармаларына қарағанда трагедия жанрының қаһармалары айрықша қасиеттерімен ажыралып тұрады. Мәселен, драма жанрында, комедия жанрына қарағанда трагедия жанрының қаһармалары олар өздерінен үстем класс уәкілдеріне жеңіп болмас дәрежедегі жоғары класс уәкілдеріменен қарсы күреседі. Һәм бұл жолда өзінің ана отанына болған ерліктері, олардың мәртліктері көрсетіледі. Осы жолда олар қаһармаларша нағыт болады. Бірақ дегенменен олардың елі үшін, халқы үшін алып барған минетлері, ерліктері осы оқушы жастар қалбінде, тамаша көлдер қалбінде бір терең із қалдырып, олардың тәлім-тәрбиялық ахметке ие деп ойлаймын. Жұда жақсы. Біз білеміз, сіздің Өкініш әмде тағдыр ойыны атлы кинофильмдеріңіз телеэкранларда жарық көрді. Әлбетте, бұл фильмдер кең жәмеетшілік тарапынан жақсы қабылданды. Ұлма, бұл бағдарда келешекте қандай жұмысларды режиялестіргенсіз, яғни кино сценарий һәм де театр тарауындағы дүрітушілік хақында да ортақлассақ? Енді мен өзімде қазір айтып өткенімдей, ілми жұмысымда осы драматургия тарауында болғанындай, өзім осы тарауға қызыққандығым үшін сол бағдарда тема алғанмын, һәм де өзім осы тарауға шуда қызығанмын. Жаңа айтып өттіңіз, Өкініш, тағдыр ойыны атлы видеофильмдерімнің Қарақалпақстан телерадиокомпаниясы тарапынан суретке алынып, эфирге ұзатылды. Соныменен бірге Хаял сыры атлы телесериал сценарийін жазып біткерген мен қазіргі уақытта. Бұнан тысқары, әр жылы республикалар аралық театр фестивалы таңлаулары болып өтеді. Бұл фестивал таңлауларында жоғары оқу орындары арасында болып өтеді. Бұл таңлауларға дерлік әр жылы қатынасып, өзімнің драмалық шығармаларыммен қатынасып, сыйлы орындар алып келмектемін. Мәселен,
Бултлы күллер атлы шайыр Өзбекстан қахарманы, хам, Өзбекстан, хам Қарпақстан халық шайыры Ибрайым Юсуфтың балалық дәуіріне дәуірі сәуелленген Бултлы күллер атлы драмам осы Қарғалпақ мемлекеттік театрында табысы сахналастырылып, тамаша көлдер тарапынан жылы күтіп алынды. Сондай-ақ діни экстремизм һәм осы һәр түрлі діни ағымларға осындай жат үлетілерге беріліп кетіп атыған жасылардың аяншылы ақыбетлерін сәулелендіруші «Тузақ» атлы драмаммен де қатынасып, бұл драмамда тамаша көлі тарапынан жүді жақсы күтіп алынды. Енді алдағы уақытта өз алдыма реже қылып отырып па, міне біздің халқымызда, осы Қарғалпақ халқында сондай бір ата-бабаларымыз жасап өткен, олардың істеп өткен халқымыз үшін, ана отанымыз үшін, осы бүгінгідей дәрежеге жетісуіміз үшін істеген ерліктері, олардың мінетлері, мәртліктері бір сәулелендіретін бір тарихи бір сценарийларға қол ұруды ниетлеп қойып па, міне бұл арқалы халқымыздың сондай бір ата-бабаларымыз бар екенлігін халқымызға, тамаша гүлдерге, жасыларға көрсетіп, оларға бір ібрат боларлық бір сценарийлар жаратуды өз алдыма ниет етіп қойыппын. Әлбетте, сол һәр бір жас қайсы тарауда білім алуына қарамастан, сол өзінің мүлі тілін жақсы білуі һәм сап таза халда сөйлеуі керек. Латын жазуына декарланған өзбек тілі әліппесін жетілістіру бойынша бүгінгі күнде елімізде қандай ісләр әмелге асырылмақта? Қазіргі уақытта латын жазуына декарланған Қарғалпақ һәм өзбек тілі жетілістіру бойынша бірқанша үкіметіміз тарапынан жұмыстар әмелге асырылып жатырыпты. Мәселен, жоғары оқу орындарында осы латын жазуына декарланған қазіргі уақытта өзбек әліппесі бойынша осы өзбек әліппесін терең меңгеру мақсатында жоғары оқу орындарындағы барлық іс жүргізушілер, методистлер һәм де басшы қызметкерлерді бірқатар график декарында оларға оқу курслары шөкілместірілмекте. Соныменен бірге бұл бойынша қазіргі уақытта Әлішер Науаи атындағы өзбек тілі һәм әдебиеті университеті жанында бұл латын жазуына декарланған өзбек әліппесіндегі кемшіліктер сапластыру һәм де ондағы жұмыстарды еліде жетілістіру мақсатында ісші топар құрамы түзілген. Сондай-ақ Өзбекстан Республикасы бас министрі һәм де Өзбекстан Республикасы президенті мәслихатшысы тарапынан 2018 жылда латын жазуына декарланған өзбек әліппесі бойынша бұл әліппені жетілістіру, алдағы уақытта және жетілістіру бойынша әрекетлер режесі тасдиқланған, міне осындағы тапсырмаларды орындау мақсатында жақында осы латын жазуына декарланған Әлішер Науаи атындағы өзбек тілі һәм әдебиет университетінде ілми әмели семинарда шөкілместірілді. Бұл семинарда кең жәмәтші уәкілдер, блогерлер һәм де жасылар кең түрде қатынасты. Сондай-ақ бұл конференцияда көп қана ілми пікірлер, ілми ұсыныслар білдірілді, һәм де бір жұмаққа келінді, яғни осы латын жазуында қазіргі уақытта еліде айрым кемшіліктер ұшырастырыпты. Мәселен, төрт әріптегі түсініспеушіліктерді сапластыру бойынша жұмаққа келінді. Бұл қандай әріптер? Мәселен, Ғ, О, һәм де Ш, Ч әріптеріндегі ұшырап отырған қазіргі уақыттағы түсінбеушіліктер сапластыру бойынша ұсыныстар білдіріліп отырыпты. Мәселен, қалай айтсақ болады? Мәселен, Ғ, У әріптеріндегі осы әріптерді білдіруші белгілерін қазіргі уақытта көпшілік әр түрлі ұсынларды қолдайды, елі көпшілік түсінбейді, һәм соның ақыбетінде кемшіліктерге ұшырап жатырыпты. Һәм де бұл әріптерді компьютер программасында да жазғанда да біраз қиыншылықтар болып жатырыпты, оларды арнаулы программа дәстүрінде жазуға тура келмекте. Бұл әріптерді жазуда тек қана бұл жазу, сызу, оқу барысында емес, ал осы компьютер дәстүрлерінде де оларды жазғанда қазіргі уақытта, мәселен, программаларды өзбекшеге аудару программаларын істеуде де бұл әріптер, мәселен, тосқылық қылып жатыр да, сол программалардың пайда болуына. Соныменен бірге тек қана бұл ғана түсініспеушіліктер емес, бәлкі көшедегі рекламалар, жазуларда да қате кемшіліктер ұшырамақта. Бұл қате кемшіліктер түзету үшін біз ең алдыменен осы латын әліппеміздегі ұшырап отырған айрым осы кемшіліктерді сапластыруымыз зәрур деп ойлаймын. Сондай әліппе енгізілсе, мәселен, сондай бір бұл халыққа қолайлы болса, халықтың да бұл әліппені түсінуі де, меңгеріп кетуі де аңсат болады деп ойлаймын. Әлбетте, шыда жақсы. Мінекей жақында ғана сол президентіміздің шығып сөйлеген мұрағатнамасында сол әрбір басшы, әрбір қызметкер, әттегі әрбір бұқара өзінің пікірлерін білдіріп өтпекте, да? Осы орында сіздің де сол мұрағатнамаға пікіріңізді тыңдасақ. Міне жақында
жұрт басшымыз осы өткен 2020 жылға Олий Мәжіліске өзінің бір мұрашатнамасы тыңланды. Бұл мұрашатнамада жұрт басшымыз барлық тарауларға кең түрде тоқтап өтті. Еліміздегі әмелге асырып жатқан барлық реформалар, алып барылып жатқан жұмыслар, һәр бір тараудағы жетістіктермен біргелікте кемшіліктер, оларды сақтастыру бойынша бірқатар ұсыныстарды да білдіріп өтті. Енді бұл мұрашатнамаға мен де өзім пікірімді айтатын болсам, мәселен, осы өткен 2020 жылда халықтың кем тәмелленген қатламына социалық қорғау бағдарында жұрт басшымыз айтып өткеніндей түптен бұрылысшылы болды десек қателеспейміз. Себебі осы халықтың кем тәмелленген қатламын шаңырақлар, әмде жаслар және хаяллардың хаяллармен мәнзілі түрде бірге істесуі бойынша темір дәптер енгізілді. Осы темір дәптерді темір дәптерге кіртілген осы кем тәмелленген шаңырақ бұқараларын сондай бір қамбағалықтан оларды алдағы уақытта шығару бойынша жұрт басшымыз айтып өтті, оларға мотивация, көңілік пе, әнде қаржылай көмек дәстүрі тикарында оларды біздер сондай механизм енгіземіз, яғни осы қамбағалықтан шығарып кету, олардың бәнділігін тәмелеу бойынша кең түрде жұмыстар алып барамыз деп айтып өтті. Сондай ақ жүдә бір және бір жақсы пікір айтып өтті, яғни қамбағалықтан шығып кету бойынша әрбір инсан ең әуелі өз үстінде істену керек, өз күшіне таянған халда әрекет ету керек, әмде алдына қойған мақсаты анық болу керек деген пікірді айтып өтті. Хақиқатында да осы пікірге мен өзім жүдә қосыламын, әмде өзімнің де пікірлерімді айтып өтпекшімен. Хақиқатында да адам өмірде бір нәрсеге ерісу үшін өзі әрекет ету керек. Ең әуелі ол әмі нәрсе өзіне байланысты деп ойлаймын да. Мәселен, мен өзім апай өзімнің шаңырағым мысалында айтып өтетін болсам, біздер үйде 9 перзентлі үлкен шаңырақ болғанбыз да, яғни көп балалы шаңырақ болғанбыз. Әмде әкемізден ерте айырылғанбыз. Мен өзім 7-ші класымызда, 7-ші клас болғанмын, сол уақытта әкемізден айырылғанбыз. Сол анам сол 9 перзентті қамалға келтіріп, осы жалғыз өзі ерлерден артық болса артық, бірақ кем әрекет қылмай, біздерді еш нәрсеге зәрур қылмай, қазір ойлап қарасам, кем қылмай қамалға келтірген. Хатте оқытты да. Бұл перзентлердің әрбірінің өз алдына таш күшілері болады, міне білесіз, осылардың әмесін таш үшін көтеріп, оларды тәрбиелеп, ешқандай біздерде бір кемлік сезімін сездірмеген біздерге да. Міне осыдан да бір үлгі алса болады да, басқаларға үлгі мақсатында мен айтып отырмын да. Мәселен, сондай бір шаңырақлар бар, оларда қазір жұрт басшымыз айтып өткендей мотивация беру керек деп айтты ғой. Оларда сондай көңілік пайда болып қалған, яғни мен сондай кем тәмелленген шаңырақпын, мен қолымнан еш нәрсе келмейді, ямаса оқыған емеспін үкіметтің жұмысына істеуге деген сияқты, сондай бір рухи түскілікте қалып қойған да. Демек, оларға мотивация беру керек деген мәнісі сонда, олардың рухи көзқарасын өзгерту керек деп ойлаймын да. Бұл бойынша жәмиетте көзқарасын өзгерту керек. Тек қана жәмиет бізге не береді, үкіметіміз бізге не береді, біз қандай өмір кешіреміз деген сияқты емес, бәлкі біз өзіміз не істеп жатырмыз, осы бала шағамызды қамалға келтіруде қандай нелерді оларға үлгі боларлықтай жұмыс алып барып жатырмыз деп, және осы жәмиетімізге өзіміз не қосып жатырмыз деген идеяменен бір олар бір көзқарасын өзгерту керек деп ойлаймын да, және өздері де әрекет қылу керек. Мұрашатнамада енді айтып өтсек бірқанша тарауларға өзінің пікірлерін айтып өтті. Енді біз осы жаңа Өзбекстанды құру үшін құрылып отырған осы бүгінгі реформалар, әмелге асырылған жұмыстарға, сондай ұлы қадамдарға біздерде өзім пікірім бойынша біздерде өздерімізде осы қадамдарымызды қойып алға қарай бірге әрекет қылсақ, мен ойлаймын, жәмиетіміз де біздерде осы халқымыздың келешегі де жарқын болады деп ойлаймын. Әлбетте, бұндай мұрашатнама біздің әрбіріміздің өмірімізде бір жақсы нәтижелерге ерісуімізге бір түрткі болуына сенеміз. Сізге болса мазмұны сөйлеу үшін рахмет. Уақытыңызды бөліп студиямызда мейманда болғаныңыз үшін өз миннетдарлығымызды білдіреміз. Алдағы машақатлы жұмыстарыңызға табыстар тілейміз. Рахмет. Сау бол. Өлкемізде түрлі витаминдерге бай болған өсімдіктер шүдә көп. Ләбілебі, міне бұл өсімдікті дерлік барлығымыз жақсы білеміз, һәм азық ауқат сыпатында пайдаланамыз. Бүгін болса, бұл өсімдіктің инсан организміне пайдасы хақында нәубет күтіп тұрған өлкеміздің шыпалы өсімдіктері рубрикасында біліп аласыз. Кең көлемде тарқалған өсімдіктерден бірі бұл қызыл ләбілебі болып есепланады. Яғни біздің тілімізде бұны қант ләбілебісі деп атаймыз. Бұны латынша біздің неде бета булгарис деп аталады.
Қант ләбілепсінің өзі көплеген түрлері болып, бұл қант ләбілепсі, әм бөтшемілік ләбілебі болып бөлінеді. Дәстепкі уақытларда бұлардың жабайы түрлері кеңінен пайдаланылған. Әм бұларды кейін ала мәдениелестіріліп, біздің со мәдени өсімділер қатарына кіргізілген. Қызыл ләбілебі өсімілігі текарынан алғанда бұл өзінің составында бірінші егілген жылы 92% шекем сахароза составында көп болуы менен атақ белгілі. Оннан қаған бөлемін фруктоза менен глюкоза құрайды. Енді оның текарғы бізге пайдалы жағы тамыр мейуесі болып есапланады. Тамыр мейуесі қызыл болып, ол текарынан алғанда сол 600-300 грамға шекем айрым уақытларда өзінің көлемі бойынша көлемде болады. Бұл текарынан алғанда азықлық есабында біздерге сол әрқилы кеселіклерді емнеуде, текарынан алғанда бұл кемқанлықтың алдын алуда, хамледар аналарға пайдаланылады. Онан кейін бұның жапырағы, әрқилы қайнатпаларынан әйемгі дәуірлерден басылап, Ибн Сина дәуірінде әрқилы суық алған жарқыларды, онан кейін сепкілерді, қала берді әр түрлі денедегі дақларды, қалыларды осы қайнатпасынан, бұлардың жапырақларының сүртпелерінен пайдаланып келген. Бұлардың түрі семействасына қарай айтатын болсақ, семействасы амарантылар семействасына кіреді. Бұларды және де кеңінен пайдалану әйемгі уақытлардан басылап, әр түрлі кеселік, тері кеселіклерінде де пайдаланып келген. Оннан басқа да бұлардың және бір қасиетлері, бұларда әрқилы сол химиялық элементлердің көплігінің есабынан бұларды әрқилы фармацевтика санатында да кеңінен пайдаланып келеді. Асқазан ішек кеселіклерінде, онан кейін капиллярлардың диуалларын жақсылауда, онан кейін холестеринді ерітуде де, бауырды жақсылауда да кең көлемде пайдаланылады. Ләбілебінің тамыр мейуесінде 99%-ке шекем сахароза болып, қаған бөлімін фруктоза һәм глюкозалар құрайды. Бұдан кейін ләбілебінің жапырағының 4-тен 3 бөлімінде глюкоза болып, бұл текарынан алғанда қантлы диабет кеселігіменен ауырған адамларға өздерінің рационына қосылды ұсыныс етеміз. Себебі неге дегенде, бұл сол инсулиндегі, яғни қандағы қанның составын тарқатып тұру қасиетіне ие. Бұндағы инвертаза деген фермент сол қандағы қанттың составын тарқатып тұрушы қасиетке ие. Ләбілебінің пайдалылығын шикізат қалында есаплайтын болсақ, онда белок, май, углеводлар, соңменен бірге су, күл бұлардың составында ұшырайды. Соңмен бірге бұлардың составында витамин 4, витамин С, витамин 3, витамин В6, витамин Е витаминлері ұшырайды. Бұндан басқа да минерал затлардан калий, кальций, магний, онан қаса кальцийлердің көплігі бұлардың сол әр түрлі минерал затлардың көп екенлігі составында бұлардың бағалылығын арттырады. Бұл асқазан ішек кеселіклерінде, сонымен бірге көздің көруін жақсылайды. Әм сондай ақ жыныс безлерінің гормонларының ісілеуін, іскерлігін арттыруда да үлкен әхметке ие болып есапланады. Біз хаял қызлар жылдың 4 маусымында де шырайлы болып жүруді қалаймыз. Әсіресе, әзіргі де біраз аязлы күнлерде жүзімізге қандай күтім керекілігі барлық хаял қызларды қызықтырса керек. Олай болса, хаял қызлар экран алдына жақынырақ отырып алың дейміз, себебі әзіргі рубрикамыз әйне сіздер үшін даярланған. Демек, наубетті «Гозалық сырлары» рубрикасына береміз. Қыс маусымында біздер жүзімізге етібар беріп жүргеніміз мақұл. Неке мен соның үшін бүгін сіздерге қыс маусымында үй шарайтында істейтіғын маскалардан біріні көрсетіп бере жақпан. Соларға бүгінгі маскамыз үшін
бізге овсянка керек болады. Овсянкамызды кофемолкада езіп, майдалап. Овсянкамызды улкан қасық менен бір қасық саламыз, езіп. Және, оған және қатық қосамыз. Өзіміздің үй шаятымызда, әмеміздің үйімізде бар қатықтар. Және бұған алоя гүліміз бар. Алоя гүліміздің настойкасын қосамыз. Настойка дегенім, алой гүлдің ішінен алынатын суы. Бәрін араластырамыз. Жақсылап араластырып, ботқа қалына келтіреміз. Кейіннен тазаланған жүзімізге үй шарайтында яқшылап тазалап алып, сол тазаланған жүзімізге сүртеміз. Бұл ниқабымыз бізді қыс маусымында жүзіміздің жарылуынан, қыста көп жүзлеріміз терлер құрғап кетіп, жиырық түсіп бастайды, сол жиырық түсуден бәрін асырайды. Егер де үйіңізде алоя гүлі болмаса, азырақ зайтун майыны қосып жіберсеңіз болады. ...15-20 минут қоямыз бетімізде. Әм сол аралықта өзімізден дәм алып аламыз. Масканы қойған уақытымызда сөйлеуге болмайды. Міне 20 минут уақытымыз өтті, тазалап аламыз. Үй шарайтында дым ысымыз, жылы суыменен жүзімізді тазалап аламыз. Үй шарайтында тәби маскалардан пайдалансақ, жүзіміз жақсы бол, ағарып, жиырықлардан алдыннан сақланып жүрудің алдыны алады. Бұл ниқабты тез-тезден үйіңізде, өз үй шарайтында сілеп тұрсаңыз, сізлерге өзінің пайдасын тигізеді. Демек, әзіздер, көрсетуіміздің нәубеттегі мемаларымен таңсырып өтсен психолог-консультант Жәнібек Шымамұратов, әмде Рая Куандикова. Ассалам алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Ассалам алейкум. Неке Жәнібек, Рая, сіздер бүгінгі күнде сол психологиялық оқу курсларын шүркелместіріп, халыққа қызмет көрсетіп келатырсыз. Сорында сол бүгінгі күнге шекем ерсіген нәтижелерге сақында сөйбетімізді басласақ. Қазіргі күнде 10 күнлік программа дүсіп қойыппыз. Бұл программа 10 күн дауамында бір адамменен ісілеп, оның миындағы негатив пікірлер, адамларға болған басқаша пікірлер, сол өмірге деген өзінің түсінігін позитивіне жаққа өзгерту. Яғни, миындегі сол, бізлерде көбінесе программа деп айтамыз.
сол программаны жақсы неге өзгерту бойынша, жақсы программа өзгерту бойынша 10 күнлік программа дүсіп шыққамыз қазіргі уақытта. Сол бойынша істеп жатырмыз. Һәм бұның нәтижесінде көп адамлар өзінің денсаулықларын жақсылап отырыпты. Өзінің осы өмірдегі мақсатын, өмірде не үшін жасап отырыпты. Бұл өмірде жасаудан мақсатын не, өзінің осы өмірдегі сол не істеу керегін, осы өмірдегі вазипаларын өзі аңлап отырыпты. Осы өмірде қайтып жасау керек. Сіз сол хаял қыздар, һәм балалар психологиясында жақсы меңгергенсіз. Не деп ойлайсыз? Хаял қыздар менен сөйлескен аңсатырақ па, яки балалар менен бе? Өйткені сол хаял қыздар, хаял қыздардың мінез құлқы сол табиат хадисесі сияқты өзгерушең. Бұны әлбетте өзіңіз жақсы білсеңіз керек, ал балалардың ынжықлығы болса, бұл өз алдына. Көбінен көп әйелдер менен істеген уақытымызда, мысалы үшін балаларын алып келеді, балалар тәрбиесі бойынша айтып өтсем, біздерде әзір психологияда 14 жасқа шеген балаларды анасыменен алып барамыз да көбіне. Себебі ол анадағы бар білімдер балаға өтіп тұрады. Соның үшін әр бір 14 жасқа шекенгі болған әр бір баламенен анасыменен істесеміз да. Көптен көп балаларменен істеу аңсатырақ әйелдерге қарағанда. Көбінесе балалармен істеу аңсат деп отырғанымыздың себебі жас балалар миы таза болады бұлардың. Қабылдауы жақсы болады. Не үшін? Себебі қызығу күшлі болады балаларда. Біздер көбінесе сондай деп айтамыз, әйел адамды ананы үйдің құяшы деп айтамыз. Сіз со дәрежеде нұр шашын, һәммеге сіздің нұрыңыз жетсін. Яғни құяш біздің жер планетамызға со дәрежеде нұр береді. Құяшымыз адамларды айырмайды. Мынау жақсы адам, мынау жақсы емес адам деп, мынаған нұрымды шашпайман, мынаған нұрымды шашаман, мына адам кеше жақсы емес зат істеді, оған нұрымды шашпайман деп айырмайды. Құяш һәммеге бірдей нұр шашады. Анада тап сондай үйінде һәммесіне бірдей нұр шашқан уақытта үйімізде бақыт. Һәмме зат сол анамыздың, көбінесе үйдегі аналарымыздың кейпиятына, сол өзін жақсы кейпиятта жүрсе, бұл семьяға үлкен тәсірі бар аналарымыздың. Демек, аналарымыз сол шаңырақта өзінің құяш сияқты нұрын таратып тұру керек деп отырсыз. Сол орында сол шаңырақлық психологиясына да тоқталып өтсек те, сол біз білеміз, мінекей сіздер ерлі зайыптыларсыз. Сол шаңырақлық психологияның әмелдеріне, лума сол қағидаларына қаншалық дәрежеде әмел етесіздер? Бірінші нәубетте біз өзімізді һәм қасымыздағы адамды шақсы сыпатында құрмет қыламыз. Оның арзуын, өзінің мақсетін, мысалы, қалемеген затты мен мәжбүрлей алмаймын. Яғни шақсы сыпатында һәр бір адамды, біз атырапымызда һәр бір адамды шақсы сыпатында құрмет қылсақ, һәм өзімізді шақсы сыпатында құрмет қылсақ, біз тез рауаждана аламыз. Әлбетте бұл шаңырақтың елі де бекем болуына бір үлесін қосатығын ең басты әмелдерден бірі деп айта аламыз. Ауа. Жұта жақсы, классикалық психология һәм кеуіл психологиясы бір-бірінен нелерменен ажыралып тұрады? Кеуіл психологиясына келсек, бұл менің өзімнің жақсы көретұғын қызыққан тарауым болып есапланады. Бұл тарауда біз неменен шұғылданамыз? Адамның сол ішкі дүниясына кімгедір ашу, кімгедір өпкешілік, кімгедір хапагершілік, я болмаса кімдедір надырыс түсінген болса, сол ішкі дүниясына кіріп, адамның ішіндегі әмме сол не ол дейміз, мысалы кеуіл кесасы деп айтылады, сондай кәп естеміз, сол кеуіл кесесі толған уақытында адам ішіне сыймайды. Яғни ашуға әмме затқа ішімізге саламыз біздер. Оны кімгедір айтуға кімдір ұялады, я болмаса соны кімгедір айтуды ертеңмен үстімнен мақұл көрмейді, әм менің үстімнен күлуі мүмкін. Я болмаса мені надұрыс түсінуі мүмкін деп көп адам ішіне салып жүре береді. Бұл біздің денсаулығымызға тәсір етеді. Міне, менің тарауым осы адамның кеуіліндегі, ішіндегі әмме дәртті, әмме ашуды шығарып тастап, оны жаңадан өмірге көз қарас. Басқаша өмірге сол көз қарасын өзгертеміз.
Әлбетте, сол біздің шақсы пікірлеуіміз, саламат пікірлеуіміз біздің атырапымыздағы достларымызға да байланысылы. Әлбетте. Некерая көпшілік жағдайларда сол инсанда жұмыстары келіспей қалса, ямаса бір қандайда бір келіссіз уақияларға душар болса, адам стресс халына түсіп қалу жағдайлар ұшырасады да. Сорында инсанға психолог маслақаты зарур. Инсан ұлыма стресс халатынан, стресс жағдайынан қалайынша шығып кетуге болады. Көбінен көп стресске түскен көплеп инсанларда бірінші очередте олар терең демалу, көбірек кайфиятын көтеретін кинолар, комедия кинолар көру, кайфиятты көтеретін музыкалар есту, қалесе тыныш жерде медитациялар істесе болады, психологларға келсе, біздер медитациямен тынышландырамыз оны, стресс халатынан шығу үшін медитация бұл қалпты, іштегі рухиятты тынышландырып береді, инсанларға тезірек стресстен шығып кетуге медитация көбірек жәрдем береді, и комедия кинолары жәрдем береді. Қандай да бір шынығулар қызықлы, мысалы, сурет соқсақ та болады. Әр түрлі реңілерге қағазларға бояп, мысалы, әр түрлі реңілерден бояп, мысалы, әр түрлі қолымыздан келгенше өзімізді бір сұлу-сұлу затларға қарауға, сұлу-сұлу адамның ітібарын тартатын көріністерге қарауымыз керек. Адамның ауа сол ітібарын тартатын көріністерге қарап, және де көшелерге сайыр қылып, қасымызға ләжі болса шоқ-шоқ. Мысалы, әр бір адамның шоқ-шоқ достары болса керек. Ләжі болса соларменен бірге сөйбетілесіп, қызықлы уақияларменен айланысып, өзін шалғыту керек. Статистикалық мағлұматларға қарағанда, өз өмірлік жолдасының қаншелі көп тыңлаған ер адам, соншелі көп жетістіктерге ерседі дейді. Бұл пікірге қаншелі дұрыс деп қарайсыз? Бұл бір жағынан туры десек те болады. Себебі еркек адам үйіне келген уақытында, мысалы, әр бір еркек адам сондай уазипаны өз мойнына алған, яғни сол шаңарақты бағуды өз мойнына алған әзіргіде. Әзіргі уақытта жұмыстан, я болмаса бір, қандайдыр бір неден шаршап, я болмаса бір, сол уақытта әйел адам жақсы-жақсы сөзілерменен оны күтіп алса, ол еркек адамның сол уақытта шаршағаны шығып кетеді. Не үшін? Себебі үйде қолдап-қуатлай тұғын адам бар. Еркек адамды рухландыра тұғын сөзілер айтылған кезде, еркек адамда өзіне сенім, әм осы шаңарақ үшін әрекет қылу одан сайын, ода күшейеді рухлану. Мен өзімнің тұрмысымнан келіп шыққан халатты айтуым мүмкін, һәм барша әйел қызларға мәслихат сұхбатында берсем болады. Ер адамлар туылғаннан бастап, анасының рухландыру арқылы жұмысқа кіреді. Үйленгеннен кейін әйелінен алады ол рухландыруды. Әкелген айлығына, я болмаса әкелген табысына қанағатшылықпенен, шүкіршілікпенен қараса, Хәмме уақытта рауажылану болады, хәмде жұмысларында да рауажылану болады. Бұл психологияда да бұл білімдер сыпатланған. Хәмме әйелдерге маслахатым, хәмме уақытта оны қолылап, қуатлап тұру керек. Хәр бір жұмысында, барғанда, келгенде, хәмме уақытында оған рухландырып, көңілін көтеріп, жұмыстан келгенде жақсы күтіп алып, қараса, ода уже үйге қайту, үйге тезірек келу, жұмысында рауажландыру, және де неулер істесем, қосымша жұмыслар істесем деп, ода уже көңілі кейфият көтерілген сайын, ода рауажлану хақында және де пікірлер оянады. Сол жағына да барша әйелдер әмел қылса, бұда еркеклерде рауажлану көп болады. Бүгінгі біздің сәйбетімізді тамашалап отырған ықыласвенттеріміз сол психологлардың айтқан пікірлеріне келіп шыққан халда өздеріне бір жұмақ шығарды деген үміттеміз. Сорында халқымызға тілектеріңіз болса, марқамат. Бірінші нәубетте сол затты айтқан болар едім. Бізде сиқырлы сөз дейміз ғой. Біздер көбінесе сиқырлы сөз. Бұны яғни шүкіршілік сөзін сиқырлы сөз деп көбінесе пайдаланамыз. Біз шүкір етуіміз керек. Не үшін? Мысалы, мен көп келген, алдыма келген көп адамларға сондай деп айтаман, сіз шүкір сөзін пайдаланасыз ба? Деп айтқанымда, әлбетте мен пайдаланамын. Яғни, қандай қылып пайдаланасыз дегенімде, шүкір, ұсы тұрсыма шүкір, үйім бар, я болмаса жайым бар шүкір, яқшы деп тыңлайман, һәм оларға сондай сұрауларды беремен. Сіз көріп тұрғаныңыз үшін, қашан көздеріңізге рахмет айтып, шүкіршілік келтіргенсіз? Көре алмайтын қанша адам бар?
көзіңіздің көріп тұрған үшін шүкіраналық, шүкіршілік еткенсіз ба? Сіз менің даусымды естіп тұрсыз ба азыр? Менің даусымды естіп атырғаныңыз үшін құлағыңызға, маған әр бір жақсы сөздер, атыраптағы жақсы музыкалар, әр бір жақсы уақияларды естіп атырғаныңыз үшін қашан шүкіраналық келтіргенсіз, яғни шүкіршілік еткенсіз? Қолларыңызға бір қараң, біз үшін қандай қызмет қылады бұлар? Бізді ауқатландырады, бізді киіндіреді, қалеген затымызды ұсылаймыз, қалесек кітап оқиымыз. Ұлыма біз үшін қызмет қылады қолымыз, әмме уақыт. Бізден ұсы уақытқа шекем, ұсы қызметтің есесіне есі талап етпеген. Қашан біз қолларымызға рахмет, қолымның сау болғанлығы үшін, саламат болғанлығы үшін шүкіраналық, яғни шүкіршілік етемен, деп қашан айтқансыз. Ал ұсы жерге шекем, не затпенен келдіңіз? Әлбетте мен өзім жүріп келдім деген жауап таламын. Сол аяқларыңыздың сау болғанлығы үшін қашан аяғыңызға шүкіршілік еткенсіз? Жүрегіміз әмме уақыт ұрып тұрыпты. Сол жүрегіміздің ұрып тұрғанлығы үшін қашан шүкіршілік еткенсіз? Қашан рахмет айтқансыз? Асқазанымыз біз үшін қызмет қылып отырыпты. Біз ауқат жейміз, оны сіңдір деп бұйрық бермейміз. Бұйрық бермесек те, ол өз жұмысын біліп істеп отырыпты. Осы денеміздегі әр бір ағзамыз үшін қашан біз шүкірлік етіп атырыппыз? Менің айтатығыным, осы тұрсымызда біз бақытлымыз. Кеше ертең емес, біз қазір бақытлымыз. Бақытты бүгіннен бастап қазір. Міне, осы тұрсымызда біз бақытлымыз деп есепласа, әр бір адам бұл өмірде осы бақытты, өзінің бақытлы екенін білсе, әмме нәрсе біз ойлағанымыздай болады. Қосымша қылып соны айтқан болар едім. Біздер һәм атрафымыздағы осы отанымызда жасап отырған адамдарды, осы тыныш отанда жасап отырғанымыз үшін шүкіршілік етіп жасау, мысалы, біздердің қазір күніменгі айтқан мәслихатларымызға әмел қылып жасап, атрафымыздағы достарымыздың барлығына шүкіршілік етіп жасасақ, қалбымызды шүкіршілікке толтырып жасаған уақытымызда алдағы мақсаттарымызға ерскен боламыз. Жақсы, демек, бір ғана сөз, яғни шүкіршілік ету арқылы біз бақытлы өмірге қадем тастай аламыз. Бүгінгі бағалы пікірлер үшін сіздерге рахмет, уақытыңызды бөліп студиямызда мейманда болғаныңыз үшін сіздерге өз миннетдарлығымызды білдіреміз. Және бір мәрте студиямызға қош келіпсіздер. Рахмет. Сау бол. Уақыт зымырап, тоқтаусыз өте береді. Режиссеріміз бізге ажыратылған уақыт өз жұмағына жетіп отырғанын естелтпекте. Түрлі-түрлі жамаатымыз тарапынан даярланған көрсетуімізді көріп, мазмұнлы демалдыңыз деген үміттеміз. Әзіздер, біз сіздерменен қоштаспаймыз. Керісінше, және бір пайызлы күлнерде көрсетуіміз арқалы сіздерменен көріскенше деп қаламыз. Аман болыңыздар.